Жалпы, қазір қыздарда сұрақ туындауы мүмкін. Тональный кремді немен жаққан дұрыс болады? Негізі спонжерді қолданам. Бұл да Фризушанка, қазақстандық бренд. Бұлар оригинал екенін қайдан білесіз? Суға салып, кішкене сығып көрсеңіз, яғни тағы да бір ескере кететін жайт, макияж жасағанда міндетті түрде дымқыл болу керек спонжыңыз. Және таза болу керек. Суға салған кезде бұл үлкейеді. Объем береді, жұп-жұмсақ болады. Бұл оригинал деген сөз. Екі түрі бар. Енді ары қарай кисточкалармен таныстырайын. Мен сүйікті кисточкаларым. Негізі қазір жуылып тұр, кішкене суық алтында тұр. Өйткені мен макияж жасадым, макияждан кейін міндетті түрде жуып қойдым. Сондықтан қыздар кез келген жағдайда, егер сіздер тіпті клиент қабылдайтын болсаңыздар, онда міндетті түрде клиенттен кейін жуып таза ұстау керек. Өйткені дәл осындай кисточкалардың арқасында бір-біріне беттегі түрлі аурулар дейміз ба, түрлі дүниелер бір-біріне көшеді. Сондықтан оны орын алмас үшін, енді алдағы уақытта визажист болғыларыңыз келсе, немесе өздеріңізге жаққан күннің өзінде оның таза тұрғаны дұрыс. Өзім қолданамын десеңіздер де, екі-үш рет макияж жаққаннан кейін тазалап қойсаңыз, бұлғанбайды, әдемі болып тұрады. Бұлар менде бьюти профтікі, яғни натуральный нелер, кисточкалар. Әрбіреуіне тоқтала кетейін, қайсын қайда қолданамыз. Мына үлкені түсінікті шығар, иә? Бұны пудраға қолданасыздар. Иә? Үлкенін пудраға қолданамыз. Жаңағы пудрадан кішкентайы, мен жерде енді жаңа жуғаннан кейін объем бермей тұр. Бұл түрін сіздер жаңағы румяны жаққанда қолдансаңыздар болады. Осы екінші түрі бар. Одан кейін мынадай түрі бар. Асты мынадай түрпішті болып тұрады. Көріп тұр ма? Бұл түрін мен қазіргі таңда жаңағы не корректор жаққаннан кейін соны растушевка жасауға қолданамын. Немесе бұндайды басында жаңағы база жаққанда да тон жаққан кезде де қолдануға болады. Мына түрін мен тоналка жағуға қолданамын. Бірақ тоналканы мен бұнымен кейде жағамын, кейде жақпаймын. Ары қарай спонжбен жаққан ыңғайлы әрі әдемі болып көрінеді. Мынау айғыздап тастайды. Мен бұны жаңағы мұрынға келген кезде жаңағы коррекция жасағанға, мұрынға коррекция жасағанда қолданамын. Сосын бетке коррекция қойғанда қойып шығамын осы мен. Сосын растушевка жасаймын. Мынадай үлпілдек кисточкалар, бастары үлпілдек. Бұның бәрі растушевка жасауға арналған. Мінекей біреуі бар. Мынау да растушевка жасауға арналған. Мынау да растушевка жасауға. Өйткені қасқа растушевкаға көп кисточка керек. Көп дегенде енді оның бірнеше түрін қолданасыз қой. Бірақ тені қолданбайсыз, бірнешеуін қолданасыз оған жұмыс жасауға. Мынадай түрін сіздер тіпті жаңағы мына жерге хайлайтер жаққанда қолдансаңыздар болады, иә, мұрынға хайлайтер жаққан кезде қолдансаңыздар да болады, немесе растушевкаға. Және мынадай түрі бар, бұны мен помадаға қолданамын. Неге, иә, көрініп тұр, иә, помадаға қолдансаңыздар болады, ерінді әдемі қылып түзуге, немесе жаңағы андай пигменттерді қоясыздар ғой, сол кезде қолдануға болады. Ал мынау хайлайтердікі, енді мынау жуылғаннан кейін былай кішкене жатып тұр, а так күшті болып бүлдеп тұрады. Хайлайтерге арналған мынадай түрі түсінікті болып тұрған шығар. Қасты кірпікті тарауға арналған түрі. Ал мынау мен жаңағы көздің астына жаққан кезде, иә, тіпті ерінге де келтіруге болады. Жаңағы нені подводканы жағу барысында да қолдануға болады осындай түрін. Және менде бұрынғыдан қалғаны, мына түрін мен жаңағы ұшын істеген кезде мына жерге қою тұрын стрелка жасаймын ғой, сол кезде қолдануға тырысамын. Немесе жаңағы қастың формасын келтірген кезде осындай түрлері бар. Және мына түрін мен бұл кисточканы жаңағы артық жерлерін консилермен алып тастаймын ғой, сол кезде қолданамын. Сосын хайлайтерді үстіне қойып шығамын. Вот кисточкалар осында. Негізі натуральныйды кисточкаларды да синтетиканы да ала берсе болады, онда тұрған ештеңе жоқ. Бастысы алып алып қолыңызды күнде үйрете беру керек, сол кезде ары қарай техникаларыңыз жақсы шығады. Осымен косметикаға разбор аяқталды қыздар. Енді акцентті көзге арнайық, иә. Жалпы көздердің түрлері әртүрлі болып келеді. Жақын орналасқан көздер, алыс орналасқан көздер. Жақын деген қалай? Мысалы, сіздерде жаңа 1 сантиметрден азырақ болса, немесе 1 сантиметр болса, тіпті одан азырақ болып келсе, ол жақын орналасқан көздер. Мысалы, оны былай салыстыруға болады. Сіздің көзіңіз дәмжеге сияды ғой. Ал егер мына көзіңіздің несі ұзындығы мына жерге сыймайтын болса, былай қарағанда ол жақын орналасқан көздер. Жақын орналасқан көздерге сіздер үлкейтіп көрсететін, мына жерге қарағып жағатын
ондай макияж қолдана алмайсыз. Ол одан сайын көзді жақындатады. Керісінше көзді алшақтататын ақшыл түстерді алдыға қарғыласаңыз, ол кішкене үлкейіп алыстай түседі. Түсінікті ғой, иә? Жақын орналасқан көздерге. Алыс орналасқан көздерге керісінше осы жаққа қарай акцентті қарағылып жағу керек. Яғни қою түрлерін осы жаққа қарай қолдансаңыз, көз жақындайды. Алыс орналасқан көздерге. Көзі сықсиып келген қыздар болады, иә? Кішкентай көздер болады. Оларға смоки айс прям күшті ашып береді. Кішкене қою түстер. Көз үлкен көздерге оны одан сайын үлкейтудің қажеті жоқ. Легкий макияж жасаңыздар болады, немесе оларды үлкейтуге болады. Онда тұрған ештеме жоқ. Және тағы бір көздер болады. Мына қабақтар болады, түсіп кеткен көздер болады ғой. Әсіресе үлкен кісілердің көздері, иә? Немесе жастардың да көздері бар. Енді ешкімге олай енді өздері сұрап алмайды, Алланың берген көзі болғандықтан оны әдемілеп, одан сайын әдемі қып көрсеткен дұрыс, иә? Менің көзім осындай деп емес, мінекей деп, иә? Сол кезде мынадай көздер болатын болса, оны барынша жоғары көтеруге тырысамыз. Қалай? Оған стрелка жараспайды. Бірден айтайын, мен жасап көрдім, одан сайын төмен түсіп тұрады, енді кішкене жарасын қарамайды. Оны карандашпен мына жерге дейін жеткізіп, ары қарай стрелка сияқты қылып, одан сайын жоғары көтересіз. Стрелка емес, теңмен. Қара қою теңмен одан сайын көтересіз. Лисичий көз деп жатамыз ғой. Яғни, жоғары қарай түлкінің көзі сияқты былай келеді ғой оныкі, иә? Қазір сәнде ғой сондай көздер. Міне, қазір күннің өзінде мысалы осылай жоғары кетіп тұр. Солай жоғары қара. Ал егер қыздар бар, көздері көтеріңкі келген қыздар болады ғой. Олардың керісінше акцентті мына төменгі жаққа арнаймыз. Сөйгізе оның көзі кішкене түсіңкіреп болып көрінеді. Эффект, яғни макияждың бар құдіреті, оның көзін кішкентай көзді үлкейте де аламыз, үлкен көзді кішірейте де аламыз. Жақын көзді алыстатамыз, алысты жақындатамыз, түскенді көтереміз, көтергенді түсіреміз. Осындай құдіреті бар. Сондықтан да осы дүниелерді ескерсеңіз, егер де сіздің көзіңіз жаңа айтылғандардың біреуі болатын болса, мен айтқан техникамен жасасаңыздар дұрыс болады. Барлық қызға бірдей макияж жараспайды. Әр кімге индивидуально қарау керек. Ол көзінің түсіне байланысты. Мен сіздерге қазір суретті жіберем. Соған, мысалы, суретте мысалы жасыл түстер тұратын болса, жасылға қарама-қарсы қызыл түстер тұратын болса, яғни жасыл көзді қыздарға осындай қызғылт түсті макияж, қызғылт түсті тен келет деген сөз. Көк болатын болса, мына аяқта оған қарама-қарсы роза отыратын болса, сол түстер келет деген сөз. Яғни сіз қыздар келгенде көзіне қарайсыз, бірінші қарайсыз формасына. Көзінің формасына қарайсыз, үлкен, кіші, жақын орналасқан, соған байланыс келтіресіз де, түстерін қолданған кезде жаңағы түстердің сізде тұрған қағазға қарайсыз, шығарып алыңыз прям, соған қарап ориентир жасайсыз, осындай түске осындай келеді, тіпті өзіңіздің көзіңізге де. Сосын эксперимент жасап көруге болады. Мүмкін мына көзге мынандай жарасады, соны тағы да мына қойылатсам қалай болады деген секілді. Сондықтан қыздар, ерінбеңіздер, бүгіннен бастап қайталап жасап көріңіздер. Кейін жасайым, ертең жасайым, арғы күн жасайым емес, қазірден бастап жасасаңыздар, қазірден бастап осы косметикалармен таныса берсеңіздер, өздеріңізге жақсы. Өйткені қонаққа бара жатқан кезде, есіме түсті осыны қарап жасасам деген шықпайды сізден макияж. Дұрыс болмайды сізде макияж, өйткені сіз техниканы қолыңызды үйреткен жоқсыз. Волейболистардың өзі қаншама жаттығу жасап барып ойнайды, ол бірден ойнап кетпейді. Сол секілді сіз күнде қайталау арқылы, бір нәрсені қайталау арқылы, жасау арқылы қайталап, сол өзіңізге ұнайтын макияжды жасай аласыздар. Ендеше сіздерге іске сәт. Сіздермен бірге болған Айдай Мейк Айдана. Ертеңге дейін сау болыңыздар.